Жұмыстан кетуге себеп болған оқиға былтыр 90 айында болған. Аға инспектор Болат Жанбота қауіпсіздік белдігін тақпаған жүргізушіні тоқтатпақ болған. Алайда жүгенсіз жүргізуші қаша жөнелген. Оны бірнеше экипаж қуып жүріп ұстапты. Сөйтсе тізгіндегі жүргізуші мас болған. Оны сараптамаға апарғанда полиция департаментінің өзіндік қауіпсіздік қызметкері екенін білген. Кім болса да хаттама толтырам деген лейтенанттың басы содан бері пәлеге қалыпты. Тексеру барысында жүргізуші Түркістан облысының управление собственной безопасности қызметкер болып шығады. Сол бойынша біз баяндаймыз басшылыққа, басшылықтың бәріне баяндалып, дежурный УСБ шақыртып, сол уақытта пресс-служба келеді. УСБ-ның басшылығы менен түсініктеме жазып бер дейді. Не бойынша не түсініктеме деп айтсам, бұлар айтады, сені қорғау мақсатында қазір ол сен оформит еткен қызметкер, ол саған қасы үстіңнен азданады. Мен сол себептен оларға сене отырып, айтқанындай жазып берем. Пресс-служба мен шақырдым деп жазып берем. Алайда ертесі күні Болаттың ісін полиция департаментінің тәртіптік кеңесі қарап, ішкі істер министрлігінің абыройына нұқсан келтірді деген желеумен жұмыстан қуған. 2 жыл қызметінде сөгіс түгілі ескерту алмадым деген экс-полицей бұған дейінде бір әріптесін ұстатып жіберіпті. Яғни өзінен ақша бопсалаған тағы бір өзіндік қауіпсіздік қызметкерін жемқорлыққа қарсы күрес мамандарына ұстап берген. Осындай әділдігім үшін басшыларға жақпай қалдым деген экс-полицей ішкі істер жүйесінде былық көп дейді. Сонда полиция қызметкерлері қарапайым халықты біз оформить етеміз. Заңда жүрген адамдарды, мемлекет қызметкерлерін, оларға заң жоқ па сонда оформить ете алмаймыз оларды. Қазақстан Республикасының президентінің указы бар лично. Айтылған сөздерінде айтады, за рулем пьяны это убийца деп айтылады. Шындық іздеп шырылдаған азамат Шымкент қалалық полиция департаментіне барды. Алайда департамент бастығының орынбасары жағдайға қанық емеспін деп камера алдында ашық сөйлесуден бас тартты. Мен бірінші түсініп алып жағдайды. Одан кейін түсіну керек болса, онда спокойно мен формамды ауыстырып, мен қазір үшін едім. Мас полицейді ұстаған үшін Болат Жанботаны жұмыстан қуған тәртіптік кеңестің төрағасы ләммейм деп айталмады. Бар болғаны өзінді қауіпсіздік басқармасы тікелей министрлікке бағынат деп шығарып салды. Полиция департаментінен ресми жауап болмаған соң министрлікке хабарластық. Бірақ ондағылар экс-полицейдің ісін сот қарады деп Шымкенттегі Әл-Фараби сотына сілтеді. Ал шешім шығарған судья болса уақыты жоқ екенін айтып, жауаптан ол да жалтарды. Сондықтан 11 ай бойы Шымкенттегі құзырлы орындарды аралап шаршаған Болат Жанбота өз ісін қайта қарауды сұрап, ішкі істер министрінен бастап жоғарғы сотқа дейін шағымданбақшы.